12 жасқа толған балаларға арналған. Туған тілім, бабам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Туған тілім, далам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар. Туған тілде әнім менен сәнім бар. Туған тілім, тіл болудан қалсы егер, жүрегімді суыры бағалыңдар деп, ақын ағартушы Сұлтан Махмұт Торайғыров айтқандай, ана тілі ата бабамыздан мирас болып келе жатқан баға жетпес мұра. Демек, әр адам ана тілін көзінің қарашығындай қорғауға, оның тазалығын сақтауға тиіс. Ал біздің мемлекеттік тіл деңгейіміз қандай? Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде білгенге маржан бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонағымыз Наталья Рамазанова, тіл жанашыры. Наталья, қош келдіңіз. Рахмет, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бүгін міне білгенге маржан атты бағдарламамызда біздің қонағымыз ретінде келіп отырсыз. Осы тіл жайында, тіл мәселесі жайында екі өзге ұлт қосылып, сол тіл мақсатында, насихаттау мақсатында сыр шертпекпіз. Рахмет, рахмет. Мен осы студияға, мен осы студияға бірінші рет келіп жатқан жоқпын. Бірнеше рет болды, бірақ осындай жақсы, осындай тамаша бағдарламаға бірінші рет келіп отырмыз, айтпақшы, осы бағдарламаның бүгін тұсаукесері ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Тұсаукесері ретінде сізді ең алғаш қылып осы қонағымыз ретінде шақырғымыз келді. Жалпы тіл жайында сұхбатымызды бастасақ, ең алғашқы сұрағым, мемлекеттік тілді қалай үйрендіңіз? Енді өзекті сұрақ. Бүгінгі күнде, я біздің облысымызда әлі күнге дейін өзекті сұрақ деуге болады, себебі облысымызда ең үлкен шекарамыз бар. Шекаралас тұрған аудандарымыз бар. Және де алыс жерде жатқан аудандарымыз бар. Мен де сол алыс жерден шыққанмын, орыстанып кеткен жерден шыққанмын деуге болады, себебі мен орысша оқыдым, білімді орысша алдым, орыс мектебінде. Ал орыс мектептен кейін, 9-шы сыныптан кейін мен қазақ бөліміне түстім, осы Қостанай гуманитарлық колледжге қазақ бөліміне түстім. Сол жылдан, 2007 жылы қателеспесем, сол жылдан сол тілге деген қызығушылық арттым, және де сол тілмен өз өмірімді байланыстырдым деуге болады. Неге түстім сол қазақ бөліміне десеңіздер, себебі мектебімде өте жақсы мұғалім болған. Нагима Қабылқызы Рахметова әлі күнге дейін жұмыс істеп жатыр, және де ол кісінің тәжірибесі ерекше деуге болады. Себебі жылдың аяғында ең ақымақ бала, олай айтсам қалай болады екен, ең ақымақ бала қазақша бірнеше сөз болса да білген екен. Және де ол кісі енді қазақ тілі ғана емес, ол қазақ дәстүрінің насихаттап жүрген кісі ғой. Сол дәстүр тіл арқылы мен де қызығушылығым оятты деуге болады. Керемет. Негізі өзім Амангелді ауданының тумасы болғаннан кейін маған көбісі айтып жатады. Қай жақтансың деп сұрағанда Амангелдіденмін десем, барлығы, онда түсінікті, қазақ жерінен шыққаннан кейін әрине сен қазақша сөйлейсің деген сияқты. Ал сіз міне көптеген біздің қазақ ұлты болсын, басқа ұлты болсын, осы көзіне түсіп, тілімізді насихаттап, дәріптеп, өзіңіздің қолтаңбаңызды қалдырып жүрсіз десек те болады. Жалпы осы... Біздің облысымызда әлі күнге дейін таңғалады адамдар, бірақ та таңғалатын ештеңесі жоқ. Мысалы, интернетке кіретін болса, ғаламторға кіретін болса, қаншама адамдар, әсіресе өзге ұлт өкілдері қазақша сөйлеп жатыр. Бірақ та біздің облысымызда сонда бір ерекшелік бар. Мысалы, орыстанып кеткен жерден, мысалы, қазақ бөліміне түсен, ол да енді мен үшін мақтаныш емес, бірақ менің өмірім деуге болады. Мен ғана емеспін, біздің облысымызда бірнеше адамдар бар. Мысалы, қазақ тілі меңгеріп алған, бұрын білмеген, мысалы, сол себепті енді үйренуге болады деп ойлаймын.
өте дұрыс айтасыз. Негізі қазір көптеген жобалар бар, тілді үйретуге арналған оқыту орындары бар. Мысалы, сондай ұйымдардан тілді оп-оңай үйренуге болатын секілді. Келесі сұрағым, жаңа жобалар деп айтып жатырмыз. Осы Қостанай өңірінде қандай жобалар жұмыс атқарып жатыр? Жалпы мен өзім областық ассамблеяда қызмет атқарып жатырмын. Біздің ассамблеямызда көптеген сол тілге байланысты жобаларымыз бар. Және де жалпы жобалар арқылы расында да тілді үйренуге болады. Мен мектепте оқыған кезде енді Абай байқауларын бәріміз білеміз, және де аудандық деңгейде сол байқау өткен, және де мен сол байқауға қатыстым. Мысалы, біздің жерімізден, Пресногорков деген жерінен, Ұзынкөл жерге дейін, Ұзынкөл ауданына дейін 85 ба, 90 ба шақырым бар. Және де сол байқауға қатысу үшін Ұзынкөлге барып келу керек. Енді баратын болсам, мен Ұзынкөлде бірінші орын алдым ғой. Ал Ұзынкөлден осы облыстық деңгейіне өттім, және де енді Қостанайға мені апару керек. Мен сол кезде 8-ші сыныпта оқыдым. Сол кезде мені ешкім апармапты. Өйткені жол дұрыс болған жоқ, тағы бірнеше себептер болған, және де 2-ші орын алған қызда Ұзынкөлден Қостанайға алып келді ғой. Сол кезде менде бір намысым оянды ма, білмеймін, мен әлі көресіндер деген шабытпен деген сөздермен сол қазақ бөліміне түстім. Және де осы мектеп колледж бітіргеннен кейін, жоғары оқу орны бітіргеннен кейін мен өзім осы қазір жұмыс істеп жүргенде өзім ойлаймын, балалар үшін мысалы алыс жерде тұрған балалар үшін қалай мысалы көмек мен бере аламын деген сияқты, қалай мен өзім сияқты балаларымды көтеремін, көтере аламын ба деген сұрақпен осындай мемлекеттік тілге жеті қадам деген жобасы бастадық. Сол ассамблеяның қабырғасында 2-ші жыл сол жобамен жұмыс істеп келе жатырмыз. Нәтижесі жаман емес деуге болады. Былтыр бізде 150 осы жобаға 150 бала қатысты. Былтыр 120 адам, биыл 120 адам. Осы жобаның ішінде 7 айдың ішінде балалар қазақ тілді насихаттап жүр, үйреніп жүр, сөздерді үйреніп жүр, интернетпен үйреніп жүр, сол интернет арқылы тілді дамытып жүр. Белгілі бір осы біздің облысымызда белгілі мұғалімдермен кездесіп жүр. Былтыр бізде республикамыздан келген жақсы қонақтар, үлкен қонақтар, блогерлер келіп кетті, сол кісілермен кездесті. Енді балалар енді өздеріне тәжірибе алып, аудандарға қайтады ғой, және де өздері мысалы тілге деген қызығушылықты көрсетіп жүр қазіргі кезде. Мен ойлаймын, осы жобаның нәтижесі жаман емес болады деп ойлаймын, және де келесі жылы бұл жобаны жалғастыратын шығармыз. Жоба әлі біткен жоқ. Қазан айында бізде үлкен форум болады. Тамыздың басында біз облысымызда біздің балаларымызды, сол жобаға қатысқан балаларды Наурызым ауданына лагерге қатыстырып, тілді әрі қарай қалай дамытуға болады, лайфхактарды көрсетіп, сосын өзіміздің қазақтарымыздың салт дәстүрлерді көрсетіп, яғни балалар өзіне бір тәжірибе, бір-бірімен тәжірибе алмасып, өз үйлеріне қайтты, және де қазан айында бізде сол жобаның үлкен форумы болады. Мәссаған. Ал мемлекеттік тілге жеті қадам деп аталып жатыр екен жоба. Неліктен жеті қадам? Енді өздеріңіз білетіндеріңізде қазақтар үшін жеті қасиетті сан деп есептейміз. Өйткені дәстүрімізде жеті қазына, жеті жарғы бар, жеті ата бар, жеті сан арқылы, меніңше ендей бір ерекше сан арқылы тілді де үйренуге болады. Жалпы осы жеті айдың ішінде мемлекеттік тілді кәдімгіде сөйлейсің деп айта алмаймын, бірақ та кейбір сөздерді, тілдің ерекшеліктері, мүмкін үйрену методикасын сен өзін меңгеріп аласың деп ойлаймын. Сондықтан жеті айдың ішінде кішкене болса да тілді пайдаланып бастауға болады деп ойлаймын. Сол себепті келе санға қатысты осылай жеті қадам деп аталды, иә? Ал қатысып жатқан, мысалы, оқушылар ғой, көбіне оқушылар.
оқушыларға қандай тапсырмалар беріледі көбіне? Тілді үйрету мақсатында. Енді тапсырмалар әртүрлі. Мазмұнда жазу тапсырма бар. Интернетпен байланысты көп деген қазіргі кезде енді заман талабына сай енді интернетте жұмыс істеп жатырмыз, оқып жатырмыз да, ақпарат алып жатырмыз. Сондықтан интернетте мысалы өз туған жерін жайлы видеоролик, бейнеролик түсіру. Содан кейін интернет арқылы комиксті құрастыру және де сол комиксті қазақша аудару, қазақ мәтінде беру деген тапсырмалар бар. Содан кейін Әбілхан Қастеевтің биылғы, айтпақшы Әбілхан Қастеевтің қателеспесем 130 жылдығына арналған бір бейнеролик немесе постты шығару, яғни осындай белгілі бір датаға, белгілі бір күніне тапсырмалар бар. Сонымен қоса енді ауызшада тапсырмалар бар. Сол жеті айдың ішінде балалар түрлі видеоблогерлермен, облысымыздың жақсы мұғалімдермен кездесіп тұрады. Енді бір айдың ішінде 2-3 тапсырма орындайтын бар. Осыларды орындап, белгілі бір деңгейде тілді үйренуге мүмкіндік бар ғой. Құрметті көрермендерге құлақтарыңыз алтын сырға, міне өте керемет жоба деп айтар едім. Осы жоба арқылы тіл үйренуге болады екен. Жаңа бір сөзіңізде осы жобаның аясында тілді үйрену лайфхактары жайлы да айтады екенсіздер. Қалай мемлекеттік тілді оңай тәсілмен үйреніп алуға болады? Енді оңай тәсілмен деп айтпаймыз, өйткені тіл дегеніміз ол үнемі үздіксіз үдеріс деуге болады, ол белгілі бір андай қиын құбылыс деуге болады. Мысалы, мен өз ана тілім орыс тілі ғой, және де қазақ тілі үйрену жеңіл деп айта алмаймын, бірақ та үйренуге болады айтып жүрмін. Қалай үйренуге болады десеңіздер, бүгінгі күнде сол үйрену арналған көп деген бағдарламалар бар. Көптеген белгілі блогерлер, орыс тілді блогерлер қазақша сөйлеп жатыр. Олардың ішінде Алина Канды айтуға болады. Ол мысалы TikTok желісін арқылы қазақ тілі қалай меңгеруге болады сабақ беріп жатыр. Біздің өзіміздің облысымыздың тумасы Дмитрий Сергеевич Ромащенко. Ол да мысалы ассамблеяның қабырғасында ситуативті қазақ тілі сабақ беріп, онлайн шығып тұрады, TikTok мысалы онлайн платформасына шығады да, адамдар сол онлайнда қарап, және де офлайнда қарап тілді меңгеруге болады. Сонымен қоса енді кәдімгідей қарапайым өмірімде, мысалы көршілермен болса, жүрімізді мысалы подъездердің ішінде Диманның айтпақшы бұл Диман методикасы подъездің ішінде мысалы сөздер, қазақша сөздер іліп қоюға болады. Мысалы бұл не? Бұл еден. Яғни оған бір қағазбен жабыстырып еден деп атайтын мысалы сөзді жабыстыруға болады. Қабырға деген сияқты. Және де осындай сөздер күнде көресінде міндетті түрде жаттап аласың деген сияқты. Содан кейін жастарға арналған, енді жастар үшін бүгін мүмкіндіктер көп деуге болады. Бүгінгі күнде қаншама мысалы музыка арқылы да үйренуге болады, өйткені жастар бүгін өте көп мысалы иканы тыңдайды да. Солардың әндердің ішінде көптеген сөздер қазақша айтылып жүр. Қаншама ол қыздарымыз бүгінгі күнде енді қанағаттандырылмағандықтар деген сөзді акцентсіз, кәдімгіде күшті, кәдімгіде андай бөліп-бөліп айтылып жүр екен. Яғни әндер арқылы, музыка арқылы үйренуге болады. Онымен қоса, егер бүгінгі күнде кинотеатрға баратын болсақ, кинотеатрда мысалы фильм өтіп жатса, төменде титр үнемі қазақша мысалы аударылады. Немесе керісінше, міндетті түрде қазақша баратын болсаң, төменде орысша сөздер шығып тұрады екен. Бейне фильм арқылы, фильмдер арқылы да үйренуге, титрлар арқылы да үйренуге болады деп ойлаймын. Бұның бәрін қосып, мен мысалы айта алмайым, мен түсінем бірақ айта алмайым, мен түсінем бірақ сөйле алмайым, оған сөздер, ондай сөздер болмасын. Мен үйренемін, мен тырысамын, мен оқи аламын деген сөздер болсын. Мен өзім мысалы абай тілмен сөйлеймін деп айтпаймын. Кейбір кезде өз ойымды дұрыс жеткізе алмай жүрмін. Бірақ та мен оған қарамаймын.
маған өзіме ұнайды. Мен сол тілмен жүрмін. Бұл тілдің арқасында мен бүгін жұмыс атқарып жатырмын, жұмыс істеп жатырмын. Бұл тілдің арқасында мен бүгін бір халықты емес, екі халықты түсініп жүрмін. Бұл енді керемет деп ойлаймын. Өзім үшін қызықты, әрқашанда өзім үшін енді ұнайды. Және де айтады ғой, неше тіл білсең, сонша рет адам боласың дейді ғой. Сол сияқты ғой, мен бір халықты емес, екі халықты білем, түсінем, қабылдаймын, сүйемін деуге болады. Керемет. Осы жоба жайында тағы бір сұрақ туындап тұр. Жалпы осы мемлекеттік тілді үйреніп жатқандар қатары қаншалықты артқан, және де жобаға тек қана қазақ ұлты қатыса ма, әлде өзге ұлттар да қатысады ма? Жоқ, 20-ға жуық өзге ұлт өкілдері бар. Олардың ішінде татарлар бар, мордвиндер бар, белорустар, украиндер, поляктар бар. Қазақтар бір-екеу ғана, қалғандары өзге ұлт өкілдері, орыстар бар. Жалпы осы жоба мемлекеттік тілді білетіндерге емес, сол тілді қабылдайтын және де қызығушылық арттыратын балалар үшін осы жоба. Өйткені өзім сол мектепте оқыған кезде қалай үйренемін, тілді қалай әр қарай дамыта аламын деген сұрақтар туындаған ғой. Сол себепті осындай мақсатпен, осындай балаларды кішкене көтеріп, кішкене көмек беріп, осындай мақсатпен бұл жоба жасадық қой. Және де қаншама менің ойымша бүгінгі күнде сол қазақша сөйлей алатындар көп деуге болады. Біздің облысымызда енді әлі бұл үдеріс келейін деп жатыр. Егер TikTok-ты тағы да ашатын болсақ, мүмкін менде мысалы осындай контентім шығып тұрады, білмеймін. Бірақ та республика көлемінде қарайтын болсақ, көп деген ұл-қыздарымыз өзге ұлт өкілдері болатын болса, қазақша тарсылдатып жатыр, сөйлеп жатыр. Бұл деген керемет. Солардың ішінде жаңа айтып кеттім, Алина Кан деген өзімізде Петропавл қаласында көптеген блогерлер бар. Өздері Петропавлда айтпайды, қызылжар деп айтады ғой қазір. Виктор деген бір бала бар, Сергей деген бір бала бар. Егер мысалы TikTok-қа бір белгілі бір контентті қарайтын болсаң, саған сол контент шығып тұрады ғой. Менде сол сияқты, менде өзге ұлт өкілдері қазақша сөйлеп тұратындар шығады ғой. Сондықтан көп деген балаларды мен білем. Егер мысалы біз тілді ешкім білмейді, ешкім сөйлемейді солтүстік Қазақстанда деп айтатын болсақ, солай болып тұрады. А егер біз өзіміз сол үдеріске белгілі бір көмек беретін болсақ, сонда нәтиже шығады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Жаңа TikTok желісі, негізі әлеуметтік желілердің көбісі осы жастар арасында қазір танымал, барлығымызда да Instagram бар, TikTok бар. Шынымен де маған да ондай видеолар негізі жиі түсіп тұрады, тілді үйрету жаңа мақсатында. Ал біздің бағдарламамыз қазір Абайдың қара сөзімен жалғасатын болады. Экранға зер салайық. Егер де мал керек болса, қол өнер үйренбек керек. Мал жұтайды, өнер жұтамайды. Мінекей Абай атамыздың 33-ші қара сөзінде «мал жұтайды, өнер жұтамайды» деген керемет нақыл сөз айтылған екен. Негізі Абайдың қай сөзі, қай қара сөзі болмасын, қай өлеңі болмасын, бір санамызға пайдалы ой түйерлік деп айтсақ та болады. Наталья, осы «мал жұтайды, өнер жұтамайды» деген нақыл сөзді өзіңіз қалай түсінесіз? Жалпы бұл сөзді былай түсінуге болады екен. Яғни бір істі бастайтын болсаң, бір істі істейтін болсаң, міндетті түрде тоқтамау керек. Ары қарай бұл істі дамыту керек, жалғастыру керек, аяғына дейін жеткізу керек. Тіл жайлы айтатын болсақ, ол жерде жалпы былай айтады екен, тіл жойылған ұлт өзі де жойылады. Сондықтан еш қашанда тоқтамау керек. Бүгінгі күнде қазақ тіліміз өте жақсы деңгейде дамытып жатыр. Бұл біздің мемлекеттік тіліміз. Сондықтан өзге ұлт өкілі болса,
қазақ болса, міндет түрде қазақша білу керек. Өйткені бұл біздің мемлекетіміз, бұл біздің болашағымыз. Ал егер дәл қазір бүкіл жағдайларымызды, бүкіл істерімізді тоқтайтын болсақ, арғарай ешқандай бейбітшілік, арғарай ешқандай болашақ шыға алмайды. Сондықтан баршамызға осы тіл жұмысы, бейбітшілік жұмысы арғарай дамыту жалғастыру керек, деп ойлаймын. Сіздің ойыңызбен толықтай келісем. Тіл ұлт болашағы деп бекер айтылмаса керек. Бүгінгі білгенге маржан атты бағдарламамыздың қонағы болған Наталья Рамазанова. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте демекші. Біздің мемлекеттік тіліміз, біздің ұлтымыздың болашағымыз өз қолымызда. Сондықтан тілімізді насихаттап, дәріптеп, дамытып жүре берейік.